Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл толуына орай, Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейінің ұйымдастыруымен Отырар саз өнерінің озық шыңы тақырыбында семинар-тренинг өтті. Семинарға ежелгі Тараз ескерткіштері мемлекеттік тарихи-мәдени музейі қорығының, Ордабасы ұлттық тарихи-мәдени қорығының, Шымкент қалалық әдет-ғұрып және салт-дәстүр орталығының, Шымқала тарихи-мәдени кешені мен музей қызметкерлері қатысты. Басқосуды Отырар қорық музейінің директоры Жангелді Махашев ашып берді. Ол Отырар музейі тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы аясында көптеген ауқымды шаралар өткізіп, олардың нәтижесінде ұлттық құндылықтарымыз насихатталып, кеңінен дәріптеліп жатқандығын жеткізді. Одан соң музейдің аға ғылыми қызметкері Гүлназ Ысқақ және бөлім меңгерушісі Бауыржан Сұлтанмұратов баяндама оқып, музей қорындағы керамикалық заттардың сақталуы мен қалпына келтіру мәселелеріне тоқталды. Реставраторлар тарихи ескерткіштердің бастапқы сұлулығын көруіне, сонымен қатар оны бүлінуден қорғауға көмектесетін мамандар. Музей қорларында сақталатын жәдігерлерге келетін болса, олардың барлығы физикалық, механикалық, химиялық өзгерістерге ұшырайды, немесе табиғи ескіреді. Бұл өзгерістер негізінен ауа мен жарықтың ылғалдан, зиянды құрт құмырсқалардан, микроорганизмдердің әсерлерінен бөлінеді. Шарада Қазақстандағы қолданбалы археологияның негізін қалаушы этнограф ғалым Кендебай Қарабдалов тренинг сабақ өтіп, болашақ ұрпаққа қолданбалы өнердің дамуын, жасалу технологиясын меңгерудің қырсырына тоқталып өтті. Сонымен қатар Отырар қорық музейінің керамика шебері Жанұзақ Ерімбетов саз балшықтан құмыра жасау тәсілін көрсету барысында шеберлік сабақ өтті. Ал реставратор Сартай Жұбаниязов қалпына келтірілген керамикалық бұйымдарды таныстырды. Біз мына терракота рельефті Қарахан дәуіріндегі дәстүрді бүгінгі заманмен сәйкестіріп, төте жазумен Отырарда табылған оюлардың мағынасымен, мәнімен жасадық. Мысалы, мына жерде тұр, астындағы мынандай сызықтар бар. Бұл әшейін сызық емес, бұл дән, дәннің ізі. Қазақ айтады, үйіңнің ырысы құт кетпесін дейді. Сіз құмыраға бір уыс дән сақ қойған. Немесе бір қабынды үйіне сақтап қояды, күрішті, сонда адам тоқ болып жүреді. Сол қазақтар бұрын сондай дәстүр ұстаған, соны білдіреді. Семинарды музейдің ғылыми кеңесшісі Нұртаза Алдабергенов қорытындылап, музей директоры Жангелді Махашев қатысушыларға сертификаттар табыстады. Сондай-ақ Отырардағы орта ғасырлық шеберханалар мен қайта жаңғыртылған құмырашы үйіне экскурсиялар жүргізілді. Отырар ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.